Жаңызенде жүзекшілікпен айналысатын 16 әйел адам ұсталды. Олар 21 мен 42 жас аралығындағы еліміздің оңтүстік өңірлерімен Өзбекстан Республикасының азаматшалары. 4 тамыз күні криминалдық полиция қызметкерлері ұйымдастырған рейд барысында өңірдегі шектеулерге қарамастан жұмыс істеп тұрған 3 монша анықталып, 3 әкімші мен 16 түнгі көбелек ұсталды. Шамамен сағат 23:20-да вокзалдың жанында карантин режимі шектелу шаралын қармыстан жұмыс істеген сауна анықталды. Полицейлер әкімші мен 7 қызды ұстады. Біраз уақыттан кейін сағат 23:40 шамасында Шанырақ шағын ауданындағы саунада әкімші мен 6 қыз ұсталды. Түнгі сағат 2-де шамасында Астана шағын ауданында орналасқан Рахат саунасы да анықталды. Әкімшісі мен 3 қыз ұсталды. Полиция департаментының тексеру барысында қыздар моншаға келушілігері интимді қызмет көрсеткен. Жеткізілген барлық қыздар жүзекшілер санатына есепке қойылды. Ұсталғандарға 425-ші бабы бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттамалар толтырылды. Олар бойынша материалды Маңғыстау облысы полиция санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департаментіне жіберілді.